Қала әкімі Мұрат Әйтенов сенбі күнін жалпы қалалық дезинфекциялық күн деп жариялады. Бұл шешім коронавирустық инфекцияның таралуын тежеттеп көпшіліктен қолдау сұрады. Біздің арнаның түсірілім тобы қала аумағын аралап базарлардағы санитарлық дезинфекциялық шараларды көріп қайтты. Тақырыпты Нұрсұлтан Мұхамеджан тарқатып айтады. Бұл әйгілі тұлпар сауда орталығы. Мұндағы дезинфекциялық шараға арнай сала мамандары шақыртылыпты. Базардың іші мен сырты жалпы айналасын залалсыздандырып, жаңа жұмыс аптасына дайын етіп қойыпты. Базар басшылығы кәсіпкерлердің қаулыда көрсетілген талапқа құлақ асып, түсіністік танытып отырғанын айтады. Коронавирустық инфекцияның таралмауы үшін қолданылып жатқан шаралардың қай-қайсына да қолдау білдіруге дайынбыз дейді. Бүгін базарымызда ауқымды дезинфекция жасап отырмыз. Күнделікті дезинфекция істеп жатырмыз. Бүгін бірақ дистанциядан шақырып, тщательный полный обработка жасап, қазір азаннан бастадық, бірге таяу біттік бәрін. Кәсіпкерлердің бәрі түсініксіз қарап отыр, бәрі уже түсініп отыр. Ауру не екенін уже біліп, бәрі аяқ тартып, уақытылы өздері маскамен, перчаткамен жұмысын істеп отыр, жұмыстарын атқарып. Бәрі сағат 12:30-да уже жиналады, сағат 1-ге бәрі шығып кетіп жатыр. Ал жабық базар аталған сауда орталығында да талапқа бағынып тазалық шарасын бір кісідей қолдап отырғанын байқадық. 100-ден астам сауда нүктесі бар орталықта таңғы сағат 6:00-ден күндізгі 13:00-де тұрғындарға қызмет көрсетіп жұмыс істеп тұр. Бұл қаулыдағы талап. Әр сенбі, жексенбі күндерін тазалыққа арнап алған базар талап жалпыға ортақ дейді. Бұл енді мына жаман індет аурудың шыққанына байланысты қазір күніне 2 рет дезинфекция. А болмаса бүкіл базарлар біз бұрыннан аптасына бір рет демалыс күні біз ол дезинфекцияны жасап тұрамыз. Ол бұрыннан келе жатқан. Потому что біз осылай жеңбесек аурудың несін басқаша не жоқ. Мен соны ойлаймын, әкімдердің барлық президентіміз істеп тұрғаны өте дұрыс. Сол үшін сақтықта қорлық жоқ дейді. Сол үшін біз сақтанып содан жүруіміз керек. Жергілікті атқарушы биліктің бұған дейінде сауда орталықтарын аралап талаптың орындалу барысын пысықтап жүргенін айтқанбыз. Бұл жолда Абай ауданына қарасты 13 базардың жағдайын әкімнің орынбасарынан сұрап білдік. Қаладағы дезинфекция күні болып жарияланды. Осыған орай аудан әкімшілігі тарапынан және осы аудандағы барлық кәсіпкерлік нысандар, оның ішінде біздің 13 базарымыз бар, 11 үлкен сауда үйіміз бар, басқа да кәсіпкерлік нысандардың бәрінде түгелімен ауқымды дезинфекция жұмыстары жүргізілді. Біз оны өзіміз күнделікті құрылған мониторинг топтар бақылап, нәтижесінде қаланы бір күн таза жұмыстар жасалды. Жалпы бұл шаралардың мақсаты коронавирустың таралмауына жағдай жасап, оның етек жайып белең алмау үшін жасалуда. Әркім өзін оқшаулап, маңызды болғанда ғана үйден шықса, бұл да індетпен күрестің бір түрі болмақ. Жақынымызға жанашыр болайық. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Абай Құралбаев, Талғат Телеубеков, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.